Мен үшін Лондон бір қалыпты қала емес. Өкінішке орай біз Қазақстанда тарихты өте қатты бір сақтамаймыз. Лондон өте қымбат қала. Айлықтары үлкен емес. Менің жауапкершілігім ол WhatsApp платформасына жаман адамдарды тауып, Лондонда көп адамдарға сенуге болмайды. Біздің Қазақстанда мүгедек адамдар болуы мүмкін. Өкінішке орай олар үйде көп уақыт өткізеді, себебі қалаға шыға алмайды. Ешкім сіздің сообщениеңізді оқи алмайды. Қазақ деген бір атағын түсіргім келмейді, беделін түсіргім келмейді. Telegram серверларында оны расшифровать ете алады. Менің өмірім ол жақта жақсы болатын еді, айлығым жақсы болатын, керемет өмір сүретін едім. Ал бірақ ондай өмірдің бір миссиясы бар ма? Мен үшін Лондон бір қалыпты қала емес. Лондонда көптеген ұлттар, көптеген адамдар, әртүрлі ценностермен жүретін адамдар көпті. Сол себептен де бір қаланың ішінде көп затты татып көре аласыз да, дәмін. Сол себептен де мен Лондон үшін бір ыстық жер деп сезіледі маған. Лондонға турист ретінде келсеңіз, мен сізге Биг Бенді көруге қатты рекомендация беремін. Одан кейін Грeenwich паркты көруге қатты рекомендация беремін. Грeenwich парктың табиғаты өте керемет. Ішіндегі обсерваториясының өзінің керемет жері бар. Ал үшіншісі болсақ та театрларға қатысу. Лондонның театрлық культурасы өте қатты дамыған. Өкінішке орай Лондонда Қазақстан туралы көп зат білмейді. Білетін екі зат қана. Стан деген окончание үшін Афганистанға бір секілді бір мемлекет деп есептейді. Бір соғыс бітпейтін бір мемлекет деп. Ал екінші болсақ, ол Борат болуы мүмкін, бірақ көбісі маған айтуға ұялады. Себебі олар біледі, Борат деген мен жүрегіме қатты тиетін зат болуы мүмкін үшін Борат деп айтқысы келмейді. Сол себептен де мен Қазақстан туралы көп заттың айтып келеді оларға. Бізде осындай Triple G деген сияқты бір әлемге әйгілі боксерлар бар деген сияқты. Көптеген мықты азаматтарымыз бар деген сияқты. Бірақ біздің мета офисімізде Қазақстанның уже әлемде бар екен барлығы біледі. Себебі көптеген қазақ азаматтары метада бар, және де олар жақсы жұмыс істеп, өзінің жақсы жағдайларын көрсеткен үшін, қазақ екені үшін менде жақсы мемлекет деп есептейді олар. Лондоннан 3 сағат Қазақстанға алып кететін болсам, мен ең біріншісі инфраструктурасын алатын едім. Себебі сізде әртүрлі адамдар бар біздің Қазақстанда, мүгедек адамдар болуы мүмкін. Өкінішке орай олар үйде көп уақыт өткізеді, себебі қалаға шыға алмайды. Ал Лондонда болса, мүгедек адамдар Лондонда еркін жүре алады. Себебі инфраструктуралық барлығы бар ол үшін. Екіншісі болса, Лондонның тарихы өте бай. Өкінішке орай біз Қазақстанда тарихты өте қатты бір сақтамаймыз. Ал Лондонда болса, әрбір кірпішке үлкен бір жауапкершілікпен қарайды. Сол себебі осы бір кірпіш тарихи бар. Сол себептен де біз Қазақстанда әрбір тарихи құны бар затты өте жақсы қарау керек бізде. Ал үшінші зат болса, жақсы затқа талпыну. Лондонның тарихы өте үлкен, бірақ оған да қарамастан да Лондон өзгерістерге жүре береді. Себебі біздің өміріміз бір қалыпта тұрмайды. Информационный технология келеді, AI, көптеген заттар келеді. Енді және де Лондон соның барын қолданысы келеді. Меніңше де Қазақстанда сондай жаңадан келген технологияның барын қолдану керек деп есептеймін. Мен басқа адамдармен жарысуды өте жақсы көремін. Себебі өзім қазақ деген бір атағын түсіргім келмейді, беделін түсіргім келмейді. Мен неғұрлым басқа ұлттардан жаман емеспін. Мен солармен өзім беделімді, өзім білімді көрсеткім келеді. Солармен сол себептен жарысуды жақсы көремін. Оларға өзімнің осы қазақтың азаматы осыны үлкен жетістіктерге жете алатын үшін өте қуаныштымын деймін. Өзім үшін емес қана Қазақстанның атын көтеру үшін офиске келсем де қазақтың атрибутикасын киюге тырысамын. Қазақстан туралы, мәдениеті туралы өзім әріптестермен бөліскім келеді. Қазақстан туралы суреттер көрсетіп, және де көптеген Қазақстанның шетелдік көтерім келеді. Соңғы кездері мен эмиграция туралы көп ойладым. Көптеген адамдарға осы Қазақстан туралы айтқан кезде, осы Қазақстанға қайтып кететін шығарым деген кезде мені түсінбейді. Ол көбінесе ол шетел елінің азаматтары, не үшін Қазақстанға айтасың? Қазақстан әлемге әйгілі жер емес, барлығы ешкім білмейтін жер.
ол жақта айлықтары үлкен емес, не үшін қайтасың деп маған сұрақ қойғанда, мен айтам, иә, сіздің айтқаныңыз дұрыс. Мен бір басқа елге эмиграция жасай аламын. Мысалға, Ұлыбритания, мысалы алсақ Америка. Мен өмірім ол жақта жақсы болатын едім, айлығым жақсы болатын, керемет өмір сүретін едім. Ал бірақ ондай өмірдің бір миссиясы бар ма? Ондай өмірдің мәні бар ма? Сол мен ойымша ондай өмірдің мәні жоқ. Болса да көп емес. Өзінің ойын, арам ойын, қара басын ойлап өмір сүрген жақсы шығарды. Бірақ мен үшін ол мәнсіз өмір деп есептеймін. Ал мен үшін бұл өмірде ең қорқынышты заттардың бірі ол мәнсіз өмір сүру. Сол себептінде де мен бір күні Қазақстанға ораламын деп есептеймін. Кеш болса да қайтып келем, бір 30-дан асамда да қайтып келем. Қазақстанға дамуына көмектесемін. Сол себептен де мен қазіргі таңда көптеген адамдармен сөйлесіп, олардан жақсы қасиеттерін өзіме алып, көптеген білімді өзіме сынып алып тырысамын. Сол себептен де осы білім барлығын, тәжірибем барлығын Қазақстанға әкелгім келеді. Осы жаңа Қазақстанның болашағының балдарына осыны өзім тәжірибеммен білмеймін бөліскім келеді. Сол себептен де мен қазіргі таңда эмиграция туралы ойымда жоқ. Әшейін мен осы жақта уақытшылық екенін білемін. Сол себептен де барлық уақытымды ықтималы түрде өткізгім келеді. Сол себептен де проекттердің барлығымды тез бітіргім келеді. Көптеген жетістіктерге тез жеткізу керекпін, себебі мен Қазақстанға оралу керекпін. И сол себептен де мен бір орында тұра алмаймын, басқа адамдармен де әшейін жай ғана бір бағдарламашы болғым келмейді. Мен ең мықты болу керекпін, себебі менде миссиям бар. Бұл менің өмірдің мәні бар, қайтып келуге, мен және де өз біліммен, тәжірибемен бөлісу. Қазақстаннан Лондонға 3 зада келетін болсақ, ең біріншісі ол енді өзім үшін ол таныстарым, туысқандарым, жаныма өте жақын адамдар шақырып келетін едім. Кейбір кездерде Лондонда өзің жүргеннен кейін бір жаман сезім келіп қалуы мүмкін. Кішкене өзім жақсы ойларымды, жақсы жетістіктерімді бір жақын адамдармен бөліскім келеді. Өкінішке орай ол әрдайым ондай возможностьтар болмаған үшін қиын болады. Ал екіншісі болса, біздің табиғатымызды, Алматының тауларын, Астананың закаттарын, Тараздың жасыл жайлауын, сондай заттар көбінесе жетіспейді Лондонда. Енді Лондон көбінесе күндері бұлтты, жаңбыр жауын-шашын көп болады. Ол настроениеге де өзінің менталдық қалыпына да жаман әсер етеді. Ал Қазақстанда ондай байқамағанмын. Ал үшінші зат болса ма, меніңше мейірімділік деймін. Мен осы Лондонда қазақты кездерсем, бауырым деп, мейірімділігін көрсетсем, бір баршама көмектескім келемін. Қарыз болса, қарызға да беремін. Қарыз қайтармаса да өкпешілікті сақтамаймын өзімде. Себебі ол мен бауырым, мен оған көмектесу керекпін деп есептеймін. Лондонда адамдар әртүрлі болғаннан кейін, әртүрлі бэкграундпен келгеннен кейін, барлығын өзіне мейірімділікпен қара алмайды. Себебі барлығы әртүрлі. Біреу Африкадан болуы мүмкін, біреу Европадан, біреу Южный Америкадан болуы мүмкін. Ал Қазақстанда болса барлығы әртүрлі ұлттар болса да барлығы бірікті, бір-бірін өзімізді қазақ деп есептейміз. Ұлттық орыс болса да, бірақ Қазақстанда өссе біз қазақ деп есептейтін достарымыз да бар ондай. Ал Лондонда ондайды өте сирек кездесесің. Ең бірінші 3 қиындық экспаттар Лондонда кездесетін, ол адамдарға көп сену. Лондонда көп адамдарға сенуге болмайды. Көбінесе алдап кетуі мүмкін сіздерді. Сол үшін де байқап жүру керек. Ал екіншісі болса да, өмірі қиын, Лондондың өмірі қиын, шын айтып кетейін. Көбінесе қазақстандықтар Лондонда оңай, барлық жақсы өмір сүреді деп ойлайды, бірақ негізі ол шын емес. Лондон өте қымбат қала, айлықтары үлкен емес. Мысал алатын болсақ, орташа айлығы, жылдық айлығы 30.000 фунт деп есептеледі, бірақ 30.000 фунтқа Лондонда өмір сүруге қол келмейді деп есептеймін. Мысалға да біздің арендамыз тамақ жегеннен барлығынан да асып кетеді $30.000 жылына. Сол себептен де Лондонда өмір сүру өте қиын. Ал үшіншісі болса ма, мен бұрында айтып кеткендей, алдында айтып кеткендей, ол
ауа райы көп адамдарға ылғайлы емес бұл жақта, қиын болып келеді. Жауын шашын, енді бұлтты табиғаты, қаланың ауа райы көп адамдарға жаман әсер етеді. Мен Назарбаев университетінде 4-ші курс болған уақытында мета компаниясына таныстар арқылы, реферал система арқылы өзім резюмемді тапсырдым. Сол мен резюмен қарастырғаннан кейін мені интервьюларға шақырды. Сол ішінде 3-4 интервью болды. Соның 4-тен 3-еуі техникалық интервью болды. Оның ішінде лид код есептер шығардық. Ал 4-шісі болса, ол адамгершілік качестволарын қарастырған едім. Сол интервьюлар өткеннен кейін маған Лондон офисындағы мета компаниясы оффер берді. Сол 2022 жылы 5 июль күні Лондонға қондым. Және де 11 июльда жұмысқа шықтым. Ең бірінші күнім сол. Егер сіз бағдарламашы болғыңыз келсе, сізді ең біріншіден C++ тілін үйренуге кеңес беремін. Себебі ол ең басты примитивтік компьютерлік арналған заттарды үйретеді. Ол жақта память бөлу деген сияқты, структура данных туралы көптеген заттар сіз C++ арқылы үйрене аласыз. Көптеген программалық парадигмаларды да үйрене аласыз. Одан кейін мен сізге, егер сіз мектепте болсаңыз, олимпиадамен айналысуға, спортивный программирование олимпиадамен айналысуға қатты кеңес беремін. Ал егер сіз университетте болсаңыз, стажировкаларға баруға тырысыңыз. Осы жазғы стажировкалар өте пайдалы негізінде. Егер де сіз шетелде бір стажировкаға ілініп қалмасаңыз, Қазақстанда стажировкаға ілініңіз. Сіз болсам, мен студент болғанда, мен тегінге жұмыс істейтін едім. Егер тәжірибе алу үшін ең бірінші сіз тегінге жұмыс істеуге дайын болу керексіз. Тәжірибе алғаннан кейін сіз уже ақшаға, бір айлыққа тұра аласыз деп есептеймін. Сол стажировкалардан кейін сізде көптеген өзіңіздің кішігірім проекттеріңіз болу керек. Сол проекттерде көптеген технология қолданыңыздар. Осы проект сізге кімге көмек бере алады? Сізге көмек бере ала ма? Басқа адамдарға көмек бере ала ма? Егер көмек берсе, өте тіпті тамаша зат. Ол өте қажетті қабілет деп есептейді үлкен компанияларына. Сол себептен де адамға көмектесуге тырысыңыз өзіңіздің кішігірім проекттеріңізбен. Мен Лондон қаласында WhatsApp компаниясындағы бағдарламашы болып жұмыс істеймін. Менің жауапкершілігім ол WhatsApp платформасына жаман адамдарды тауып, соларды жауып қоюға мен жауапкершілігім бар. Мен таңертең таңғы 8-де тұрамын. Содан кейін офиске барамын. Офиста завтрагымды жеймін. Завтрактан кейін мен 10-ға таман уже жұмысқа кірісемін. Ол кезде басқа өзім әріптестермен проекттер туралы сөйлесемін. Қандай қазіргі ең маңызды приоритеті, ең маңызды қандай проекттеріміз бар. Енді соны қалай кірісуге болады, қандай адамдармен жұмыс істеу керек, қандай технологиямен жұмыс істеу керек, қандай зависимостьтер бар, соның барын қарастырғаннан кейін бірақ код жазуға кірісемін. Лондонға жұмысқа орналассам десеңіз, ең алдымен мен сізге қайсы маманда, қай салада жұмыс істегіңіз келетіні қатты ойланып көріңіз деп есептеймін, кеңес беремін. Мысалға сіз бағдарламашы немесе консалтинг, аудитор болып жұмыс істеймін десеңіз, Лондон қала ең мықты қалалардың бірі болып деп есептеймін. Ал екінші кеңесім болса, мен бағдарламашы болған үшін сізге бағдарламашы жұмысқа тұру үшін ғана бір кеңестер бере аламын. Сол себептен де сізге pet project жасауға қатты ұсыныс беремін. Pet project дегеніміз ол өзіңіздің жай ғана проектіңіз, өзіңіз үшін жасалған, өзіңіз бір тәжірибе болу үшін бір кішігірім бір программа жасасаңыз, соны pet project деп есептей аласыз. Ал үшінші кеңесім болса, көп есеп шығарыңыз. LeetCode деген бір платформа бар. Сол жақта көптеген есептер шығарыңыздар. Соны бір әдет қылдырып, бір аптасына бір 10, 15, 20 есеп шығаратындай әдет құрыңыз. Осы арқылы сіз Лондонға бағдарламашы болып жұмысқа орната аласыз.
Қазіргі таңда өкінішке орай WhatsApp-тың беделдігі өте үлкен емес. Біздің пиар компаниямыз оны дұрыстауы өте көп күш жинап жатыр. Айтып кететін болсақ, WhatsApp ол end-to-end encrypted мессенджер болып есептеледі. Қазақша айтып кететін болсақ, ол сіздің барлық хаттарыңыз шифровальный системадан өтіп, интернет арқылы жіберіледі. Сіздің сообщениеңіз сіздің адресатқа жеткеннен кейін ғана расшифровация етіледі. Сол себептінде ешкім сіздің сообщениеңізді оқи алмайды. Ал Telegram-ды алатын болсақ, Telegram ол end-to-end encrypted мессенджер емес, ол cloud messaging платформасы. Ол нені білдіреді? Сіздің сообщениеңіз барыңыз, оны шифровать етеді, бірақ Telegram серверларында оны расшифровать ете алады. Потому что олардың кілттері бар расшифровкасының. И олар сіздің барлық сообщениеңіздің өздерін база данлықта сақтап отырады. Ал WhatsApp болса, ол WhatsApp еш нәрсені сақтамайды. Барлық сіздің хаттарыңыз, сіздің девайстарыңызда ғана сақталады. Сол себептінде ешкім сіздің сообщенияларыңызды оқи алмайды. Оқыған кейстер болса, ол юзерлердің қатесі болады, себебі олардың вирус программаларын девайстарын енгізіп алғаннан кейін солардың сообщениясын ұрлап алды. Ал WhatsApp арқылы сообщение оқу, ол тіпті теория жағынан да қол келмейтін зат. Фейсбукты ашып, адамдармен мысалы аренда жайлы сөйлессе, немесе бір крем жайлы сөйлессе, или бір камера жайлы сөйлессе, соның рекламасы шығады неге? Негізінде ол шын емес. Егер де сіз бір зат туралы көп сөйлесеңіз, сіз соған ұқсас көптеген іс әрекет жасайсыз. Мысалға, сіз машина алыңыз келіп жүрсе, сіз машина туралы көп сөйлемейсіз тек қана. Сіз машина туралы зерттейсіз, Google-да бір поисковикке жазасыз. Енді машиналар туралы ойлай бергеннен кейін сіз машинаға қатысты заттарды тез байқайсыз, көп байқайсыз. Сол себептен сіз 100-ден бір реклама көрсеңіз машина туралы, сіз ойлайсыз, тап, мен ол білім оқып алдым, мен не айтып жатқан. Сол себептен де машина туралы олар біліп қойды. Ал сіз ол басқа бір рекламалар байқамағансыз. Себебі сіз машина туралы көп ойладыңыз. Өзім туралы кететін болсам, мен Тараз қаласының тумасымын. Жасым 23-те, 2000 жылғымын. Кіші жасынан бастап көптеген заттарға қызығушылық көрсететінмін. Көптеген мен Discovery деген каналды жақсы көретінмін. Тоқтамай қарайтынмын. СТС каналындағы Галилео туралы өткізбейтінмін. Сол мектепте, 6 класстан кейін мен Тараз қаласында қазақ түрік лицейсіне орналастым. Сол жақта білімге құштарлығым артырылды. Әсіресе бағдарламаушы пәнінен өте қатты қызықтым, себебі мен бір жақсын досым шақырды сол жақта осы бағдарламаушы болып көрсейші деген сияқты. Осы сфера болашақта бір әйгілі, бір жақсы, бір мамандардың бірі болады дегендей, сол үшін бағдарламаушы олимпиадасына қатысып жүрдім. Ал 10 классқа қарай мен Ақтөбе қазақ түрік лицейіне көштім, отбасылық причиналар үшін, себептер үшін. Сол Ақтөбе КТЛ-ның 11 класты оқып бітірдім. Мектепті бітіргеннен кейін мен Назарбаев университетіне оқуға түстім. Сол 4 жыл ішінде мен зерттеушілікпен қатты айналыстым. Машина обучение жағынан көптеген зерттеу жұмыстарына профессорлармен көмектестім. 3-ші курстан кейін Яндекс компаниясына Москва қаласындағы 3 айлық стажировка бардым. Сол стажировкада мен Алиса командасында адамдарының намерениесін түсіндіруге көмектестім. Мысалға, сіз Алиса қазір қандай погода деп сұрасаңыз, сол ең бірінші модулі баратыны, сол ең намерение түсінетін модулі, сол нөлінде мен жұмыс істедім. Сол жақта, сол модульді точностын көбейтуге мен көптеген жұмыстар жасадым. 4-ші курстан кейін мен Мета компаниясына, WhatsApp командасына орналастым. 2020 жылы пандемия кезінде мен Тараз қаласында болғамын. Сол Тараз қаласында мен дистанционный обучение кезінде жай қаралының арасында серуендеп жүрген етімін. Сол қаланың ішінде серуендеп жүрген кезінде бір жас бала маған келіп айтатын. Келіп айтқан маған, брат, сені маған бір нәрсемен көмектесе аласың ба? Мен дағал қалдым. Түріне қарасаң жап-жас бала. Түрі бір әдемі бала, бойы ұзын,
денесі сау, күші көп. Мен ең басында маған жақындан кезде шын айтам, мен бір тонап кетейін бе деп тонап кететін бір адам деп есептегенмін, бірақ шын ол маған көмек іздеп келген еді. Сол кезде не үшін көмек іздеп отыр десем, ол Шу қаласынан келіп Таразға жұмыс іздеп келген екен. Сол жұмыс табылмағаннан кейін далада қалып қалған. Сол үшін далада уже екінші, үшінші күн өткізіп жатқан екен. Сол кезде мен сол балаға мейлі көмектесейін деп, қазақ бауырым ғой деп көмектесейін дедім. Өзім ата-апамен тұрамын. Ішінде расходым ешқандай жоқ, сол үшін бір қалтамнан бір 10 мың теңге бергем соған. Сол 10 мың теңге сол бала үлкен бір құны бар, үлкен бұл сам андай ақша болып сезілді оған. Мен үшін ол $20, бір айландырған бір $25 да. Әрқаш осы шетелде бір $25 құны жоқ баға зат. $25 тіпті сіз далада тауып алатын ақша. А бұл балаға болса $25 үлкен бір ақша болып сезілгені мен жүреме қатты тиді. Біз Қазақстан бойынша бір нәрсе дұрыс емес, фундаментальный уровеньде бір нәрсе дұрыс емес жасап жатыр деп сездім. Сол кезде мен көп зат туралы ойлана бастадым. Не үшін осындай заттар пайда болды, не үшін осындай жағдай келіп қалды деген бала сияқты. Сол кезде мен ойландым, негізінде мен счастливый адам, себебі мен ата-анам менің болашағыма көптеген жұмыс істеді. Мен болашағымның бір нәрсе кебін болмасын дегенде. Ал егер де екеумізді рондауымды ауыстырғанда мен Назарбаев университетте оқи алатын едім бе? Мен жауабым жоқ деп болды. Енді бұл жауап маған қатты ұнаған жоқ. Сол себебінен де мен қатты ызаландым, көп уақыт ойландым, не істей алады екенмін деп, да? Осындай кейстер азайса ғой деген сияқты. Мен енді ойлана бастадым, не үшін бұл бала жұмыс таба алмайды деген сияқты. Сол кезде ол рынокке еш нәрсе бере алмаған үшін осындай басқа қалаға шығып, өз денесін ғана рынокке бере алатын болған еді. Жай қара жұмыс. Бір барда бір охранник болып, мысалға, или грузчик болып, или тачка айдайтын адам болып қана жұмыс істеуге, себебі білім болмаған үшін. Сол себептен де мен өзім білмей бөлісіп көрейін дегендей бір ойлар пайда болды сол кезде. Сол үшін де бір жаңа бір жоба бастағым келді. Ол жоба ол қазақ тіліндегі Python тілінің, бағдарламау тілінің кітабы болады. Сол осы кітаптың ішінде сіз Python бағдарламау тілі туралы үйрене аласыз. Және де сол кітаптың ішінде көптеген адамдардың өздерінің өмір баяндарының оқи аласыз. Соның өмір баяндарын оқып, құштарланып, кішкене оқуға құштарлық және де осындай жетістіктерге жетісу құштарлық көбейтеді деп есептеймін. Осы кішігірім кітап жартылай мотивациондық, жартылай білім беретін кітап болу керек. Енді мен айтып жатқан іске асса, бір жақын арада өмірге шығу керек. Мен арманым осы кітап ауылдағы бір Қазақстан ең алыс жағдарында тұрған балдарына осы бағдарлама саласына ең бірінші қадамдарына кішкене болса да өмірін жеңілдіретін бір қадам болса, мен үшін осы жоба өзінің ісін атқарды деп есептеймін. Мен өзімді кіші кезімде бір юрист немесе судья ретінде көретін. Себебі мен арамда көптеген үлкен кісілер, солар елге қызмет атқарған, сол адамдар рол модел болып көрілетін маған. Сол себебінен мен де осы елге қызмет атқаратын шығармын деп ойлағанмын. Бірақ өскеннен кейін мен әкем қызмет атқармақ қой деді маған. Бұл негізі өте қиын жұмыс, өте қиын маман. Сен лучше бір өзі жеке меншік, өзінің жеке кәсіпкер немесе бір финансовый индустрияда, бір частный секторда жұмыс істеп қойшы деді маған. Бұл өмір өте қиын. Мен шын айтып кетейін, әкем өмір өте қиын болды. Ол жұмыс үшін мен аз көретін, маған аз тәрбие беретін. Таңғы 8-де жұмысқа кетіп, бір кешкі 10-дарда келетін үйге. Соның бар қиыншылықтарды өз басына кешкеннен кейін, балам, сен қызметке бармақ қойшы деді. Сен өмірің оңайырақ болсын. Сен жеке кәсіпкер болсайшы, немесе
частный секторда жұмыс істеп көрсейші деген сияқты. Сол кезде өмір көресің, өз бала шағаммен тәрбиелеп, рахатын көресің дегендей бармақ қойын деді маған. Бақыт мен үшін ол әр күнінде бір миссиямен өткізу. Мен өзім миссия қатты жаным, энтузиазмен жұмыс істейтін адаммын. Маған ақшаның құны үлкен емес, себебі мен жергілікті тұратын жерім бар, жейтін тамағым бар, киетін киімім бар. Сол маған жеткілікті. Мен қазіргі таңда миссия үшін өмір сүргім келіп жүр. Сол себептен ең миссия болған адам бақытты деп есептеймін. Өкінетін заттар негізі көп, бірақ айтып кететін болсақ, ол отбасы мен қарым-қатынасын деп айтып кетейін. Әкем қызмет қарағаннан кейін көп уақыт жұмыста болды, мамам да көп жұмыста болды. Қазақ тілі лицейіне оқуға түскеннен кейін мен интернатта көп уақыт өткіздім. Сол себептен де мен ата-анам мені соңғы кездер кішкене бөтен деп есептейді мені. Сосын кішкене алыстанып кетедіміз. Сол үшін мен кіші кезімде отбасымен көбірек уақыт өткізгенімді, көбірек жылы естеліктер болмаған үшін өкініштімін. Егер мен 16 жасар Нұрәділді көрген кездескенде, ең алдымен оған әрқашан өзіне сен деп дейтін кеңес беретін. Егер де әлемде барлық адам саған қарсы шықса да, саған сенбесе де, өзіне сенімдікті ешқашан да жоғалтпа. Ол ең мықты активтардың бірі болып есептеймін мен. Осы арқылы сен көптеген жетістіктерге жете аласың. Екіншісі ол мейірімділік көрсет барлығына. Не жасасан да мейірімділік туралы ойла. Мейірімділік мен үшін ол үш зат. Ол лояльность, забота, және де вера, сол сенімділік. Әрқашанда барлық адамға осы үш критериямен қарастырып әрекет жаса. Үшінші кеңес туралы айтып кеткен болсақ, армандарына балта шаппа. Шет елдерде айтып кеткенде dream big деп айтқан. Сол себептен армандарын үлкен болсын. Әрқашанда армандарына қу, талпын, сол армандарына жету үшін барлығын іс-әрекет жаса. Ең алдымен де мен өз мамама сүйіспеншілігімді білдіргім келеді. Егер мен оқуыма қатты қатынас болмағанда, мен қазіргі таңда Лондонда болмас едім. Ол жаман ұстаздарға көзі өте мықты етін. Жаман ұстаздары тез байқап, мені класстарды өзгертіп, мектептерімді өзгертетін. Жақсы продленкаларға ақша төлеп, жақсы сабақ продленкаға мен оқуға беретін. Ал осы видео қарап жатқан көрермендерге абай айтып кеткенде осы өмірде өз кірпішіңізді тауып алыңыздар. Мен ойымша, әр адам өз өмірінде бір миссиясы болу керек. Қандай да болса да болу керек. Балаларының аяғына тұрғызу болсын ба, Қазақстанға көмектесу болса ма, отбасына көмектесу болса да, әртүрлі бір миссиясы болуы мүмкін. Сол өз миссияңызды ертерек тауып алыңыздар, сол миссияңызды іске жеткізу үшін де барлық қатты талпыныңыздар. Сау болыңыздар.